Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекеттік көші-қон бағдарламасы басталғалы бері Железин ауданына 233 отбасы қоныс аударған. Сол арқылы аймақ тұрғындарының саны 800 адамға артты. Оның ішінде өлкеге қажет мамандар, дәрігерлер мен мұғалімдер басым. Көш дүбірімен Железинге 2021 жылы атбасын тіреген маманның бірі Қарқын Елубаев. Ол аудандық ауруханадағы хирургия бөлімінің кіші медициналық қызметкері. Шымкент медициналық колледжін бітіріп, Төлеби аудандағы ауруханасында 3 жыл жұмыс істедім. Одан Шымкент қаласындағы больницада 6 жыл жұмыс істедім. Кейін ол жаққа, осы жаққа келіп, биыл 2-ші жыл жұмыс атқарып отырмын. Халқы жақсы, жұмыс жақсы жүріп отыр. Келген жылы бір реттік көмек берілді. Келген екен бір келесі жылы акиматтан процентсіз, пайызсыз несие алып, үй алдым. Сол үйде тұрып жатырмыз отбасымен бірге. Қарқын ауруханадағы жұмысымен қоса қияң мен суықты массаж, отпен емдеу әдісі арқылы кетіреді. Үйінен арнайы бөлме ашып, дертіне ем іздеген халықты қабылдайды. Алдағы уақытта аудан орталығынан кабинет ашып, ісін кеңейтпекші. Көбісі сол желке тұзымен, одан кейін белдегі грижамен келеді. И одан кейін буын суықтаған солар келеді. Сағына кісіде мына желкесінде тұз бар, суық. Сонан бірінші әбден ысықлап жұмсартып банка қойып неғылғаннан кейін от қоямыз. Индира Қараманқызы мен Ержан Жүсіпбеков Железинге былтыр қоныс аударған 51 отбасының бірі. Шымкенттен келген еңбек қоржып 1 миллион 220 мың теңге мемлекеттік грантты еленіп дәмхана ашты. Фастфуд деп аталады. Ішінде бізде донор, бургер, гриль және де самса, пирожки. Осы заттар дайындаймыз. Дайындағанда біздің продуктылеріміздің бәрі табиғи өнімдерден. Ет, фарш бәрін өзіміз тазалай алып, өзіміз өңдейміз. Өткен жылы Железинге 199 адам табан тіресе, биылдың өзінде 54 адам қоныс аударып үлгіріпті. Олардың бесеуі өз ісін бастауға мемлекеттік грант алған. Гүлсара Маликова, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат, Железин ауданынан.